Мына қараңыздаршы, өте сапалы, арзан дүкен дейді. Әртүрлі елдің тілімен жазып қойған. Креатив енді ұрып тұр мына жақта. Жан, ты классный дейді. Сколько стоит у вас? Храни тебя Аллах. Это самый маленький. Бұл жерде көп елдің сөздері жазылған. От выпадения Цены волос. Улет. Для волос сколько стоит? Жан, жарайсың, красавчик. No, no, no. Бағасы жақсы. Масло. Масло. Менің есімім Масло. Жако, Шымкент. Это Салам из Казахстана. Он Бұл жерде қазақша сөздер, орысша сөздер және басқа да тілде сөздер өте көп. Рекламаны сықитып қойған. Базар жоқ мықты. Біреу біздің 1000 теңгелік ақшаны да салып кеткен екен. Қазақстан деп жазбаған екен. Жазып кетеміз. Мына жерге тоже Жан не жмот дейді.